Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Ей, сендермен тағы да Бека KZ арнасы достар. Бүгін біз өздерің Аликтен көргендей сүйек сындыру ойынын ойнаймыз достар. О, қараңдар, менде қазір 100 мың долларлық жолды ашқанмын. Сол 100 мың долларлық жолда секіріп жатырмын мен. Қанша сүйегім сынды мен? 51 кіші сүйектен 51 сүйек сынды. Осы арқылы 250 мың доллар жинауымыз керек сонда. Бұдан да үлкен тас, яғни таудан секіретін боламыз достар. Қараңдар, мынаның биіктігі қанша өзі? Ай! Осылай бұлдырап кетеді екен қатты деген кезде. Ой, әлі кетіп жатырмын ғой. Басым ана тасқа тимесе болды. О! 20 орта сүйек сынды, 53 кіші сүйек сынды. Қанша доллар береді маған? О, 11 мың доллар берді. 11 мың доллар берді. Тағы да секіріп ақшаны жинай береміз достар. Каналға міндетті түрде жазылып, колокольчикті басып кетіңдер достар. Өте қызық видеолар шығатын болады алдағы уақытта. О, о, мына тіреліп қалған ес. Ей, кете бер. Тоқтап қалма. Ей, мынау тоқтап қалған ес. 19 ақ кіші сүйек сынды ма? Ей, құлады мынау. Жатсын қара бұның. Ей, тұр тез. О, иықтарым кеткен екен. 4 мың доллар берді. Жаңағы жерін секіре беруім керек еді негізі. Мына екеуі не істеп тұр? Мына жақтан секіріп көрейікші кәні. Ей, ұшып бара жатырмын мен. Ай, басым. Бұлдырап кетті ау. О, төмен қарай. Ана тасқа қадалатын болдым ғой мен. Ей, мына қасына келіп тоқтап қалған ес. Қадалама дегенде қадалмайды ғой өйстіп. О, жатсымды қараңдар. Так, қанша бой? Қанша бердім мен? Көре алмай қалдым что-то. Уровеніміз 4-ші уровенге жетті. Ана біреулердікі 35 уровень. Не деген тоқтамай ойнаймын, немене бәле бұлар? Ай, қатты деген кезде бұлдырап жатыр. Ай, басым. Ой, басым. О, қараңдар, мен кетіп баратырмын, әлі кетіп баратырмын. Е, мынау. Шпагатқа жаман отырады ғой мынау. Шпагатқа жаман отырады ғой мынау. Е, мен қанша сүйегім сынды өзі. О, 90 кіші сүйектен сынған. 35 орта сүйек. О, сау жерім қалмаған, қып-қызыл болып кетті барлық жер. 150 мың доллар жинап қойдық. 250 мың долларға жеткізуіміз керек біздер. Қайтып жоғарыдан бастаймыз. Жаңа қай жерден секірдім мен? Қайда, мына жақтан секірген сияқты едім ғой. Дұрыстап секіру керек екен, сонда жаңағыдай үлкен сүйектеріміз өте көп сынады екен. Ай! О, бірден талға, бірден тасқа түсіп кеткенім қалай кетті? О, соқыс енді анаған. О! Ой, аяғымды қараңдар. Масқара бас болдым ғой мен мына жерде. Шпагатқа жаман отырамын, ә? Нағыз шпагатник болдым ғой мен, короче. Қатты секірдім. Енді басқа мына жақпен секіріп көрейік. Иии, кәдімгідей ұшып жатырмын міне. Ө, басым. Ағашқа дейін жетеді, енді, ти енді ағашқа. О, ай, басым. О, мен шпагатқа отыра аламын, міне, көрдіңдер ма? Екі аяғым қалай ашылып тұр. Шпагатқа қалай отырамын мен? Иықтарым кетті менің, аяғым. Аяғым ортасы кетпеген болса да. Так, достар, каналға міндетті түрде жазылып, лайктарыңды басып кетіңдер достар, сонда міндетті түрде өте қызық ойындар түсіретін боламыз. Қазір сүйек сындырып жатырмыз біздер. 250 мың долларға аз ғана ақша жетпей тұр бізде. Почти бір 60 мың долларлай жетпей тұр. Соны жинап алсақ, сонымен бұдан да үлкен. А, мына қараңдар, айтып үлгермей жатырмын. Басым қалай тиді анаған? О, аяғым қалай кетіп қалған менің? Сол жақ сүйектерім сынған. Сол жақпен көп түскен екенмін ғой мен, ә? Мына біреуін алып тұр секірмей. Так, оу, ұштық, ұштық, ұшты, ұшты. Адам ұшты. О, мынау тау тастармен сырғанап бара жатқан несі? О, осының өзіне сүйек. О, 73 орта сүйек. Рекордтық көрсеткіш болды мынау, по идее. Рекордтық көрсеткіш ау деймін. Біз үшін, әрине, біз үшін рекордтық көрсеткіш болды ау деймін. 17 мың доллар берді. Орта сүйектен біраз сүйек сынды міне. 60-қа жуық. 214 мың доллар болды бізде. Тағы осы жақтан секірейік. Жаңағыдай жай түсуіміз керек екен негізі. Ой! Қап тиген сайын бұлдырап кетеді телефон кәдімгідей. Ой, мынау қайтып жатып қалды мынау. Аяғын аспанға көтеріп жатыр. Аяғын аспанға көтеруге болмайды. Братишка, түсір аяғыңды. Соның өзінде біраз доллар берді бізге. Енді о, ана біреулер жоғарыға шығып жатыр. Біз жоғарыға шығып өз уақытымызды өзіміз ұстамай ақ қоя салайық. Сондықтан осы жерлерден секіре береміз. О, мына бас. Ой, не деген тастар мынау. 100 мың долларлық жолдың өзі осындай. 250 мыңдық долларлық жолдың қандай екенін қазір бірге көретін боламыз, достар. Так, 236 мың доллар, 250 мың доллар жиналмай кетті ғой. Тағы осы жерден секірейік. Жаңа осы жақтан көп... Ой! Домала, домала әлі, тоқтама. Тоқтап қалып отқан несі? О, айналып жатыр. Ой, дым сүйегім сынбады ғой менің. Достар, мен ойынды қайта бастадым. Жаңа чё-то сетке байланысты шығып кетті біраз нәрсе. Сондықтан қайта ойынды бастап жалғастырып жатырмын. 236 мың доллар бар бізде. Дұрыс түсінесіңдер деген ойдамын, достар. Каналға міндетті түрде жазылыңдар. О, мына аяқтарым қандай болды? Айтып үлгермей жаттым тау тастарға. Ай, басым. О, басым ауырып кетті ғой. Ішіп алғандар бүйтіп басы ауырмайды. Менікі қатты ауырып кетті чё-то. О, 250 мың долларға жетті. Енді 250 мың долларлық жерді көреміз енді. Қандай жер екен? Гора Закилия дейді. Закилия тауы дейді. Сол Закилия тауын көреміз қазір қандай екенін. Ой, жоғарыға шықса болады екен. Келесі ойында, достар, міндетті түрде жоғарыға шығатын боламыз. Қазіргі ойында ақша жинап үлгерейікші. Түсіп көрейікші бірінші. Ох! Қанша метр мынау? О, жаңағыдан биік. Бірақ азғантай сүйегім сынды, өйткені мен тау тастарға көп тиген жоқпын мына жерде. Қайтып ойнап көреміз, жай түсіп көруіміз керек, жай-жай. Алдағы уақытта 500 мың долларлық жерді көретін боламыз. Ей, қараңдар, жай түсетін болдық енді. Оу, тірілмеуіміз керек. Мына жерден тіре ала алмайтын сияқтысың ғой. А, мынаны қараңдар. О, рекордтық көрсеткіш болып жатыр. 80, 100-ге жет. О, 100-ге жетуге сәл қалды. О, 100-ге жетті. 100-ге жетті менің. Қараңдар. О, 110. 111. Мен үшін рекордтық көрсеткіш болды мынау. 111 сүйек сынды. Дым қалмады. Қараңдар, барлық жерім қып-қызыл болып кетті почти. Қанша доллар берді? 30 мың доллар берді. Осы жерден қайта-қайта секіруіміз керек. Қайта-қайта секіруіміз керек осы жерден. Жай түсу керек екен. Барынша жай түсу керек. Сонда біздің ақшамыз көбейеді. А, мына жерден тұрып қала алмайтын сияқтысың. Не деген сай жер. Ей, мына жерге тұрып қалған несі? Адамды позор қылды мынау. Так, достар, осымен ойынды аяқтасақ та болатын сияқты енді. Келесі жолы міндетті түрде сіздерге өте қымбат жолдарды алып көрсететін боламын. Сол жерде енді қанша сүйек сынатынын міндетті түрде көретін боласыңдар. Каналға жазылып, колокольчикті басып кетіңдер, достар. Ей, сау саламатта болыңдар. Әрқашанда ойнап күліп жүре беріңдер, достар.